Өңір башысы Ғауез Нұрмұхамбетов екінші жылу электр орталығына барды. Мұндағы жұмыс барысын көріп, Севказэнерго акционерлік қоғамы басшылығының есебін тыңдадым. Кәсіпорында 24 тәулікке жететін көмір қоры бар, 6 қазандық агрегат жұмыс істеп тұр. Энергетиктердің айтуынша, жылыту маусымы қалыпты жағдайда өтіп жатыр. Көмір қоры жеткілікті, кестеге сай жеткізілуде. Қатты аяз болған күндері 10 қазандық агрегатты іске қостық. Жылыту маусымы штаттық режимде өтіп жатыр. Көмір қоры жеткілікті. Желтоқсан айының соңына дейін 100 мың тонна көмір жеткізілмек. Сонымен қатар биыл акционерлік қоғам инвестициялық бағдарлама аясында жөндеу жұмыстарына 11 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсады. Қазіргі уақытта 6 қазандық жұмыс істеп тұр. Қалған 4-теуі резервте, біреуі жаңартылып жатыр. Ведомую турбину на 185 миллионов вы отремонтировали, да? Да, совершенно верно. Две дымовые трубы. На 2024 год у нас запланирована инвестиционная ремонтная программа на 14,1 миллиарда тенге. Келер жылы мамандар инвестициялы бағдарлама аясында 2 қазандық пен 3 турбоагрегатты күрделі жөндеуден өткізуді жоспарлап отыр. Данаш Хамзина, МТРК.